Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Эфирде бас тақырып бағдарламасы және оның жүргізушісі Ерболат Мұхамеджан. Сонымен Қазақстанның сауда саласы едәуір артта қалып қойған. Енді бірақ барлығы осы сауда саласында жұмыс істесе де көп бөлігі, барлығы емес көп бөлігі кәсіпкерлердің. Және мысалға банк саласы несиелендірген кезде осы нақты сауда саласын несиелендірсе де едәуір қалып қойған деген пікірге келіп жатыр. Бұндай пікірге келген азаматтардың біреуі және негізгі орган бұл ұлттық кәсіпкерлер палатасы. Бүгін саммитте мәлімдеді осыны. Яғни біз тақырыпты кеңінен талқылау үшін ұлттық кәсіпкерлер, атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарушы директоры, шағын және орта бизнесті дамыту департаментінің директоры Дінмұхамед Әбсаттаров мырзаны шақырып отырмыз. Қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Сонымен ең негізгі мәселеден бастасақ, мысалға көп проблема осы сауда деген нәрсенің өзін түсінбеуден басталады, иә, мысалға көбінесе. Ол тауар саудасы бар, биржалық сауда бар мысалға да. Осыны біраз сәл қысқаша түрде ашып кетсек ең бірінші кезекте. Ең алдымен кеш жарық, сауда саласы ол өте маңызды, біздің экономика салалары орны өте маңызды деп айтсақ болады. Негізгі сауда саласы бұл экономиканың жылжыту күші деп айтуға болады. Дұрыс. Сауда саласы бізде түрлі бағыттардан тұрады. Біріншісі мынау ішкі сауда айналым болса, ол көтерме сауда мен ұсақ сауда болады. Екінші бұл мынау мемлекетаралық сауда дейді. Үшінші мынау электрондық сауда түрі бар қазір, жаңа сегмент дамып жатқан. Биржалық сауда түрі бар, жаңадан дамып жатқан. Мынау бізде сосын мынау базарларымыз бар және де жаңа заман талабына сәйкес ұйымдастырылған сауда алаңдары бар. Сауда орындары. Иә. Бүгін саммитті жақсы айтып өттіңіз. Бұл жыл сайын ұлттық кәсіпкерлік палатасының тарапынан өткізіліп отыратын конгресс. Конгрессте негізгі сауда. Мына сұрағым келіп отыр. Мысалға сіздер бағана былай мәлімдедіңіздер, Қазақстанның сауда саласы едәуір артта қалып қойған деп келтіріңіздер. Тіпті Ресейден де артта қалған, иә, мысалға көрші Ресейден. Бірақ біз өзіміз Қытайға жақынбыз, мысалы Қырғызстанға саудагер мемлекеттерге былай айтқан кезде жақынбыз, сауда саласын жақсы айналысатын. Енді бұған не себеп болып отыр, неге артта қалғанбыз сауда саласында? Енді сауда саласын ондай баға беретін арнайы индикаторлар бар. Ол бір шаршы метрге қанша айналым қаражаты бар деген сияқты біріншіден. Екіншіден мың адамға шаққанда қанша мынау заман талабына сәйкес сауда алаңдарымен қамтамасыз етілген деген болады. Сосын мынау облыс орталығында үлкен мегаполистерде қанша сауда ұйымдарының заман талабына сәйкес ұйымдастырылған, соған қарайды. Үшіншіден, төртіншіден сосын негізгі сауда саласының айналымы, тауардың айналымына қарайды. Сол бағыттарға қарағанда біз көптеген индикаторлар бойынша мынау Еуропа елдерінен және де батыс елдерінен біршама артта келе жатырмыз. Иә, өйткені енді оны түрлі себептерге айтып болады. Бірінші, біздің өзіміздің Азия екенімізді біліп, менталдық бізде базар саудасы көбірек дамыған. Жаңа мынау жаңа заман талабына сәйкес сауда алаңдарына қарағанда біріншіден. Екіншіден мынау енді халықтың мынау сатып алу мүмкіндігі, ол да әсер береді. Жалақысы дейді, оның қалтасы көтере ма деген сияқты мәселелер де болады. Үшіншіден мынау экономикалық республика болып жатқан түрлі жағдайлар әсер береді. Осылардың қай деңгейде дамуы, я болмаса кедергі болып тұрғаны. Жақсы, енді көптеген пікірлер қалыптасып жатыр. Бұл мемлекеттік қолдаудың аздығы деп жатыр. Яғни мемлекеттік қолдаудың жоқтығынан осы сауда саласы кенжелеп тұр деп келтіреді. Бұған қандай мемлекеттік қолдау қажет мысалға? Мен осыны білгім келеді, қарапайым халықта түсінгісі келеді сияқты. Қандай мемлекеттік қолдау қажет саудагерлер үшін? Дұрыс айтасыз, біз осы сауда саласындағы болып жатқан жағдайларды ескере отырып, үкімет басшысына 2016 жылдың қараша айында кездесу болған біздің комитеттің төрағасымен. Yeah. Комитет мүшелерінің сонда біз үкімет басшысының алдында мынау сауда саласы біздің экономиканың қозғаушы күші болғандықтан оған арнайы көңіл бөлу керек. 25 жылдың ішінде сауда саласы бізде тұрақты дамып келе жатыр. Онда 1.300.000-нан астам адам жұмыс істеп келе жатыр. Біріншіден, екіншіден біздің экономикадағы үлесі оның 17 мен 20% арасында құрады. Ал мемлекеттік қолдауға келетін болсақ, 25 жылдың ішінде бірде бір бағдарлама жоқ осы сауда саласында қолдау көрсетілетін. Ол қандай қолдаулар? Енді бізде, сөзіңізді бөлейінші, бізде мемлекеттік жалпы мына
органдарды бір түсін қалыптасқан. Сауда саласы өзімен өз дайми береді деген түсін қалыптасқан да. Оған тиіспей қою керек, өз-өзімен дайми береді деген сияқты. Осы қате пікір сияқты көбінесе. Керісінше, мысалға өзіңіз, білесіз ғой, мысалы, біз Қытаймен өте тығыз байланыстамыз, олар керісінше соған акцентті қояды екен. Дұрыс, дұрыс айтасыз, ол барлық дамыған мемлекеттерді қарайтын болсақ, сауда саласын ең бірінші бағыттардың біріне қояды. Өйткені сауда арқылы өзінің мемлекет, өзінің экономикасын арттырады. Сыртқа сату, сырттан сатып алу, өзінің тауар өндіру. Біздің Қазақстанда алып қарайтын болсақ, қазір бір тауарды шығару онда үлкен айтарлықтай күрделі мәселе емес. Түрлі қаражаттар, түрлі бағдарламалар мемлекеттен қаралған. Дұрыс айтасыз. Ал енді сатып енді сату оны, өнімді сату, өнімді өткізу. Сату өте қиын. Өйткені түрлі сауда ұйымдарының өзінің талаптары бар. Ең бірінші, яғни орталықтандырылған бір арнайы талап жоқ. Ондай орталықтандырылған талап жоқ. Я біздің өндіріп атқандардың ол я сыртқа нарыққа шығара алмайды. Неше канал жоқ. Мен сізге бір қызық ақпаратты айтайыншы осы жерде. Ойыңызды бөлейін, Мұхаммед мырза. Мысалға аккумулятор зауыты бар, мысалы, Талдықорғанда шығатын. Сол білесіз бе, қызық болған кезде біздің ішкі нарықта сатылмайды екен. Тек қана Ресей, мына Қытай, тағы басқа мемлекеттерге сатылады енді экспорт ретінде. Ішкі нарыққа біздің мына, яғни сіз айтпақшы мысалы сауда орындары, оларды сата алмайды, өткізе алмайды. Мысалы Карсити бар да, Алматыда орналасқан. Осылардың біреусі де әкеліп, осыны бір пиар жасап, мысалға белгілі бір тұрғыда жарнама жасап деген сияқты, бірақ сапасы өте жақсы. Оны өзіміз білеміз, мысалы Бауыржан Оспанов деген мырза жақсы жұмысын жүргізіп отырған. Бірақ ішкі нарықта жоқ. Дұрыс айтасыз, осы бағытта енді мемлекеттік арнайы қолдаулар болу керек қой. Осы отандық тауарларды алдыға жылжыту бағытында. Ең бірінші барлық сауда ұйымдарын қарайтын болсаңыз, олардың жаңағы өндірушілерге қоятын талабы бар. Ең бірінші сауда тауардың үнемі оған жетіп тұруы. Екінші оның үздіксіз түрде келіп тұруы. Екінші оның товарный вид көркемдігі болуы. Дұрыс. Үшінші оның бағасы дейді. Төртінші енді оны сатқаннан кейін өзінің алаңында оған орын бергеннен кейін сауда ұйымдары олымен маркетингі жұмыс жасайды. Рекламасын жүргізеді, дұрыс жерлерді береді, сосын оның акцияларын жүргізеді, осындай тауарды айналдырып осы сатып алушылардың алдында оны бір қажетті тауардың деңгейіне жеткізеді. Оның бағасын тұрақтандыратын және халық сұранысын иелендіреді. Ондай жұмыс жасайды. Саған үшін сауда ұйымдары одан қаражат сұрайды. Контрактіге сол қойылады. Яғни брендтік артықшылықты көрсету үшін. Иә. А оған біздікілер сауда ұйымдарының не тауар өндірушілердің оған мүмкіндігі жоқ біріншіден. Ал мемлекет тарапынан оған қаралған арнайы көмектер жоқ. Осы бағытта қазір біз үкімет басшысына да үш ұсыныс бергенбіз. Бірінші осы ішкі нарықта тауар өндірушілердің өзіміздің сауда ұйымдары арқылы жаңағы маркетингілік жұмыстарын арттыру бірінші. Сол арқылы өзіміздің отандық тауар өндірушілердің рөлін арттырамыз деген. Керемет. Екіншісі бұл... Бұл осы күнге дейін жасалмаған әрекет негізі, ашық айтып отырмын. Жоқ болып тұр. Мен 25 жылда естімеген сөз. Ондай жоқ. Екінші бағытта біз қарап отырғанымыз мынау биржалық сауданы дамыту. Ол да тоқтап қалып жатыр. Біріншіден. Екіншіден түрлі заңнамалық актілердің бәрі ескіріп кеткен. Дұрыс айтасыз. Бүгінгі Қазақстан мүлдем басқа экономикалық тұрғыдамыз. Қазір біз мына ұлттық дүниежүзілік сауда ұйымына кіріп отырмыз. Біріншіден, екіншіден Евро экономический союз дейді. Оған кіріп отырмыз. Олардың мемлекеттік шарттары бар. Тіпті биржалық саудада ойыңызды бөле кетейін. Мына мысалға біз заңды, сосын жеке тұлға дейміз ғой. Заңды тұлғалар ғана қатыса алады екен, жеке тұлғалар қатыса алмайды мысалға. Міне осындай да минустар бар да. Ал мысалы Европа, ақш та керісінше жекелердің нелері көп, табыстары көп. Және жекелер жақсы пиарда жасай алады мысалға. Осының бәрін қазір біз зерттеп отырық. Үшінші мынау жаңа сегментте отырық электрондық сауда. Электрондық сауда ол заман талабына сай қазір өзі нарыққа кіріп отыр. Бұл бағытта да біз тиісті дамытуға шара жасап, оған қолдау көрсетіп, оны біз әкімшілік бір жетелеу жұмысын жүргізбесе, ол қалай болады, солай дамитын болса, значит бізде ол көлеңкелі бизнес болып кету қаупі бар. Бізде бар ғой қазір көлеңкелі бизнес қазір тұр. Ол алып кетуі мүмкін. Ол ұшынып кетуі мүмкін. Сол себептен оған жібермей тұрып, біз оны ауыздайық.
мұрындық қылайық, сөйтіп жетелі болған жағдай жасайық. Дұрыс. Ол нарыққа кіретін адамға ақ түрде жұмыс жасағаны тиімірек болатын, чем көлеңкеде жұмыс жасағаны. Иә. Сол мәселелерді біз сөйлесіп, үкімет басшысы тарапынан түсіну тауып, министрлікке тапсырма берілген болатын. Арнайы жұмысшы топтар құрылып, қазір барлық сараптама жұмыстары жүргізіп жатыр. Мынау дүниежүзілік тәжірибелер бар, өзіміздің нарық бар, соны зерттей отырып, жыл аяғына шейін арнайы сол бағдарламаларын жүзеге асырсақ болады. Енді менде сұрақ туады. Мысалға, сауда орындары бұл әртүрлі ірі, былай айтқан кезде, кәсіпкерлердің иелігінде, иә, қысқа түсінікті ол. Мысалға, ол аттарын атамай қояйық, әртүрлі бізде сауда орындары бар. Енді осылар келіседі ма деген сұрақ туады да, себебі бізде білесіз, әрқайсысы өзінің көрпесін өзінің етегіне қарай тартады. Әрқайсысы өзінің талабын қояды. Мысалға, белгілі бір тұрғыда мына сауда орнын айтуы мүмкін, жоқ, мен бұл талаппен келіспейін, басқадай деген сияқты. Осы мәселелерді нақты қалай шешесіздер? Себебі ертең былай айтқан кезде тауар соғысы дейміз ғой, осы да болып кетуі мүмкін. Дұрыс айтасыз, біздің ұлттық кәсіпкерлер палатасында арнайы сауда комитеті бар. Сауда комитетінде бізде түрлі салалық қоғамдық бірлестіктер жұмыс істейді. Онда мынау биржа саласы болсын, электронды саласы болсын, мынау букмекерлік конторлар болсын, я болмаса мынау базарлар қоғамдық бірлестігінің жаңағы ұйымдары солардың нелерін білдіреді, пікірлерін білдіреді, солардың құқықтарын қорғайды, солардың мақсаттарын билікпен ұлттық кәсіпкерлер палатасына жеткізіп отырады. Сол арқылы біз жұмыс жасаймыз. Ал енді мынау заман талабына сәйкес ұйымдастырылған сауда ұйымдарының ондай қоғамдық бірлестігі жоқ. Бүгінгі конгресте біздің ұсынғанымыз сол бірлестікті кеше күні бірінші мынау құрылтайшылар отырысын өткізіп, сондай бірлестік құрылды деп айтсақ болады. Соны бүгін біз конгресте атына атап тұрып, оған бүгінгі таңға 15 ірі сауда ұйымдары және өңірлік сауда ұйымдары қызығу білдіріп, сол сауда ұйымдары қоғамдық бірлестігін құрды деп айталамыз. Сөзіңізді бөлейін, жаңа заманауи талаптарға сәйкестендіру жұмыстарын айтып кеттіңіз, осы заманауи талапқа сәйкес сауда орындарын айтып кеттіңіз. Осы жерде менде сұрақ туады. Заманауи саудаға көшу кезінде, мысалға енді қарапайым ұсақ базарлар, иә? Ұсақ базар емес, ұсақ саудагерлер деп айтайық. Ұсақ емес, олардың негізгі капиталдары үлкен ғой. Базар деп айтайықшы. Кезінде базарлар қандай жағдайға тап болуы мүмкін мысалға? Енді базарларды заманауи талапқа сәйкес қалыпқа келтіру бағытында үкіметтік бағдарламалар бар, бағдарлама болғанда жоспар бар. 2018-ге шейін, 2020 жылға дейін қалай ол өту керегін жоспарланған өңірлерді бөлген. Қиындықтар пайда болды ма? Үкімет басшысына оны жеткіздік. Ол жоспарды қойдыңыз, бірақ оған қаражат қарастырған жоқсыз. Оған тиісті қолдаулар қарастырылған. Олардың құрылысына арнайы қаржы бөлу керек. Сен жағдайды, сен құрылыс салып алу керексің, үлкен мынау сауда ұйымын салу керексің дейді. Ол несіне салады, бәтесіне сала ма? Дұрыс. Сол бағытта үкімет басшысына да айтты, осы инструментті біз беріп жатырық. Давайте оның да көшу бағытына арнайы мынау банктен несие алатын болса, оның жартылай оның тәуекелін бөлсек мемлекет тарапынан. Міне, дұрыс айтасыз. Екіншіден мынау жаңа талапқа сәйкес мынау метро дейміз, магну дейміз, я болмаса басқа да сауда ұйымдары болсын да. Гипермаркет, супермаркет мысалы. Олар бар, міне, Ақтөбеге, я Қызылордаға, я басқа өңірге, мынау Маңғыстауға барып салатын болса, ол жақта халық саны аз. Сатып алу мүмкіндік төмендеуі болуы мүмкін. Яғни ол жоба өте қымбат болуы мүмкін. Дұрыс. 20 жылда ол қайтарылуы мүмкін. Ал нарықтан банкіден алатын қаражат 20%-дан әрі асып кетуі мүмкін. Яғни ояққа ол жаңа тұрғыдағы сауда алаңдары бармайды деген сөз. Сол себептен біз ол сауда иелерімен келісіп отырық. Қандай дәлелдерде сіздер бара аласыздар? Инвестиция салып, сондай жақсы сауда ұйымдарын ұйымдастыра аласыз. Осы өңірлерде алыстаған, Шымкент, Алматы, Астанадан бөлек демек, олар айтты, біздің тәуекелімізді мемлекет бөлісе, біз дайынбыз деді. Яғни рискті мемлекет бөлісе. Бұл мемлекетке... Бөлісе деген жаңағы несиенің жартылайын бізге көмектесіп, субсидияласа. Біріншіден. Екіншіден, бағаны қалай ұстаймыз деп отыр. Баға деген бізде Қазақстанда көтерілетін, бірақ түспейтін тенденциясы бар ғой. Өмірі көтеріліп келе жатыр. Дұрыс, дұрыс. Бір түскенін ешкім білмейді, ешқашан да түспегенде шығар. Түскенін естігенде жоқпыз. Олар айтады, қалай ол түседі дейді. Егер де жаңағы салық... Ол біз деген айналым қаражатты біз банкіден аламыз 20% бен дейді.
Екіншіден біз 20% дегеніңіз ол берші ғой, одан өскеді деген есеп. Одан бөлек мынау біз жұмысшыларға айлық төлеу керекпіз. Күнде оның ішін тазалығын қамтамасыз ету керекпіз. Мынау электроқуатына төлеу керекпіз. Суға төлеу керекпіз. Кәріз жүйесіне төлеу керекпіз. Осының қарауына төлеу керек. Яғни тарифтік жеңілдіктер жоқ былай айтқанда. Барлығын төлейміз. Нақты несиелік жеңілдіктер жоқ. Оның барлығы айналып келгенде салықтық жеңілдіктер жоқтың соңғы бағасына әсер береді. Дұрыс. Ал мынаның барлығын көтеріп отырып, мынаның бағасын қалай қадағалайсыз? Сөйтіп өзіндік құны өседі дейсіз ғой. Ай, соңғы құны өскеннен кейін ол халықтың жүгіне түседі. Дұрыс. Сол себептен олай айтады, бізге айналым қаражатын жеңілдетіп берсеңіздер, біз дайынбыз дейді. Бағаны қамтамы, тұрақты қамтамасыз. Мысалға, Дімұхамед мырза, енді ол мүмкін не болып көрінетін шығар, қалай деген болады енді андай. Миф болып көрінетін шығар, бірақ мысалы мына көрші Қытайда, тіпті Европа мемлекеттерінде бар тәжірибеде, мен сізге бір қызықты айтайын. Егер де қазақстандық кәсіпкер болатын болса дейді, саудагер болсын ол мейлі. Қазақстанның, Қазақстан емес, егер де сол Қытайдың мысалы басқа елдерде тауарды таситын кезінде неміз жол тарифі дейміз ғой. Жол тарифі 0 теңге болады екен. Алғашқы 5 жыл аяғынан тұрып алғанша. Бұл бірінші кезектегі қолдау. Екінші тарифтік пландар мысалға су, жаңағы сіз айтпақшы энергетика 0 теңге болады екен 5 жылға дейін. Ол аяғынан тұрғанша. Әсіресе егер де отандық өнімді көптеп сататын болса, онда тіпті жеңілдіктер көрсетіледі екен. Бізде осындай қадамдарды жасауға болады ма негізі? Әрине, осының барлығы. Бізде қандай мысалға? Ертең мысалға, Кегол энергетиканы, Қазақстан темір жолы ұлттық компаниялардың барлығы өз ұлттық компания болып отырып, және сол ұлттық бизнесмендердің барлығын былай айтқан кезде қинап отырған корпорациялар кедергі келтірмейді ма осындай ұсыныстарға? Енді ол қандай саясат? Ол бір күндік ойлаған саясат. Дұрыс айтасыз. Ал дамыған елдер мың жылдық саясатын ойлайды. Мысалға Қытай. Иә, мың жылдық саясатын олар ғасырлар бойы дәлелдеп келе жатыр. Рас. Оларда біздікіндей баяғыдай совет үкіметі болмаған. Иә. Жоспарлы экономика болмаған. Қай заманда да нарық болған. Дұрыс. Нарық болғаннан кейін олар ғасырлап бойы олардың тарихын қарайтын болсаңыз, қай кезде де сол сауда саласын дамыта отырып өзінің мемлекетін дамытқан. Жібек жолы қайдан пайда болған дейсіз ғой. Соны бізде осыған келтіріп келе жатыр. Қазір жаңағы айтылып кеткен құралдардың барлығын енгізіп сауда саласын да едәуір дамытып алсақ деген. Бүгінгі конгресте ұсынған осы үш мәселе болатын. Бірінші осы бағдарламаны ұсындық, өзіміздің көзқарасымызды. Оны кәсіпкерлердің барлығымен ақылдаса отырып. Үкіметтің адамдары болды ма бүгін? Үкіметтің адамдары болды, министрліктерден шақырылды. Арнайы біз жаңағы базарларға қажетті мәселені қарадық. Шағын магазиндерге қажетті мәселені қарадық. Ірі сауда ұйымдарына қарадық, өңірлік сауда ұйымдарына қарадық. Және айналым қаражат мәселесін соның барлығын ескере отырып, осы 5 тақырыпты және де мынау сауда ұйымдарын жаңа салатын болса, оған қажетті инфрақұрылымды қамтамасыз ету деген сияқты. Я болмайтын болса, мен кеңейетін болсам, оған да жеңілдіктер қарастыратын. Дұрыс. Осы 5-7 ұсынысты біз бүгін кәсіпкерлермен келісе отырып, үкіметке жеткізуге өзімізге алдымызға мақсат қойдық. Бірінші. Екінші мақсатымыз одан кейін мына соңғы бізде 1,5 минут қалды. Сіздің соңғы пікіріңізді білгім келеді енді мына жерде осы бағдарламада. Бағана айтып қалдыңыз эфирдің басында. Мына саудагерлердің арасында, яғни сауда орындарының арасында өз ара сенім хат дедіңіз ба, келісім хат дедіңіз, е? Дұрыс. Бұл ол қалай жүзеге асады? Мысалға сауда, мен жаңа өзім ойымды айттым ғой, келіседі ма олар мысалға? Дұрыс. Бірінші жаңа айтқан бағдарлама, екінші біз осы ұйымдастырылған сауда ұйымдарының заңның талабына сәйкес қоғамдық бірлестігін құрдық. Яғни ол мемлекеттік органдарда да және ұлттық кәсіпкерлік палатасы қай площадкада болса да сол сауда ұйымдарының құқықтарын, мәселелерін толық қанды жеткізіп отыратындай кәсіби орын болуына біз қадам жасадық деп айтсақ болады. Сол үшінші өзара келісім хат қойылды. Ол келісім хат 4 бағытта қарайды. Бірінші өзара ақпарат алмасу. Екінші мынау кадрлы саясатын дамыту, өздеріне қажетті кадрларды дайындау. Үшінші мынау отандық тауар өндірушілермен жұмыс істеп, 30-дан одан жоғары өздерінің сауда алаңдарында орын беру. Төртінші ана айтып отырған әлеуметтік тауарларға бағаны тұрақтандырып қамтамасыз ету. Осы 4 бағытта бүгін келісімге қол қойылды. Барлық сауда ұйымдары кеше жиналған 15 сауда ұйымы
сол төрағасына сенім білдіріп, сонда келісім хат қойылды. Сол арқылы өз-өзін реттейміз деген мақсат қойып отыр сауда ұйымдары. Түсінікті. Көп рахмет сізге, Мұхаммед Мырза. Алда мемлекеттік қолдау болсын деп тілейміз, енді ең бастысы сауда жүйесі дамысын деп ойлаймыз. Құрметті көрермен, біз бүгін талқылаған тақырыбымыз бұл сауда саласы. Сауда саласы мемлекеттік қолдауға мұқтаж, және бүкіл біздің халықтың негізгі бөлігі осы сауда саласында жұмыс істеп жатыр, сауда саласында нәпақасын тауып жатыр. Сондықтан, құрметті мемлекеттік органдар, сауда саласын қолдайық. Ертеңге дейін сәттілік бізбен бірге болсын.